Жаңа жыл мерекесіне санаулы күн қалды. Қаладағы сауда орталықтары мен базарларда сауданың қызған сәті. Бірі мерекелік дастарханның қамын ойласа, енді бірі безендірулер мен отшашуларын түгендеп жүр. Отшашу демекші, қазір пиротехникалық бұйымдарды қолданудың өз талабы бар. Кімге, қай жерде және қандай уақытта қолдану керектігін әріптесім біліп келді. Сюжеттен көрейік. Жаңа жыл мерекесінің қарсаңында қаладағы базарларда отшашулар көптеп сатылатыны белгілі. Алайда сала мамандары пиротехникалық бұйымдарды тек қана арнайы сертификаты бар кәсіпкерлер ғана саталатынын айтады. Десе де мерекені көңілді өткізгісі келгендер бұл талаптарды орындамай ақыр соңы қайғылы жағдайға алып кеп жататындары да бар. Соңғы жылдары пиротехникалық бұйымдарға талап күшейтілді. Соның себебі болса керек, отшашуларды ататындардың саны азайған. Десе де заңсыз тығып саудалайтындар бар екен. Ал сертификаты барлар кәмелетке толмағандарға сатпайтындарын айтты. Үлкен ата-аналар, 18-ден асқандар, жас балдарға сататқан жоқпыз кәмелетке толған ешқандай. Иә, сол. Лицензиясы бар, алдыртамыз. Қазіргі заңсыз сатып жатыр. Бірінші заңды жаңағы бұзып жатыр. Құқық бұзушылық бірінші орын алады. Одан кейін қазіргі таңда түрлі қауіпсіздіктер атыл адам денсаулығына біріншіден қауіпті. Және де мына жас балдардың, жеткіншек балалардың жаңағы соны заңсыз қолданып сатып алуынан түрлі денсаулықтарынан қасірет шегеді ғой. Отшашуды арнайы нұсқаулық бойынша қолдану керек, оның орнатылу орны мен қолдану әдісі талапқа сай болмаса, адам өміріне қауіп төндіреді. Осындай келеңсіз жағдайдың алдын алу мақсатында қалалық төтенше жағдайлар департаменті мен полиция қызметкерлері базарларда рейд жүргізіп жатыр. Құқық қорғау қызметкерлері пиротехникалық заттардың заңсыз саудалануын қадағаласа, төтеншеліктер өрт қауіпсіздігін ескертіп жүр. Жаңа жыл қарсаңында көптеген 16 жасқа толмаған, кәмелетке толмаған балдар қолданылады. Көптеген адамдардың өміріне, денсаулығына және қоршаған ортаға материал шығымап келеді. Сол себепті осындай өрт оқиғаларына орын алдырмауға және қауіпсіз жаңа жылды қарсы алу үшін осындай рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды. Бүгін де өздеріңіз көріп тұрғандай, мына Алаш сауда орталығында мынау сатылып жатқан пиротехникаларды көрдіңіз. Және де сатылып жатқан шыршаларға сатушыларына арнайы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, арнайы дайындалған жарнама парақшалары таратылды. Айта өтейік, Алаш базарында жүргізілген рейд кезінде пиротехника бұйымдарын сату жайты бір емес, бірнеше орында анықталды. Алайда полиция қызметкерлері заңсыз сатылымдағы отшашуларды тәркілеп, айыппұл салудың орнына ескертумен ғана шектелді. Нұрлан Пайызов, Амантай Әуелбеков, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.